актер Олжас Сыдықбек тұңғыш рет ұлды болып төбесі көкке екі елі жетпей жүр. Жұбайының сыйлаған шекесі торсықтай 3 келі 800 грамм алтынын перзентханадан шығаруға ол үлкен дайындықпен келген. Жаңа туылған сәбидің есімі Бәймен. Бөбекке бұл есімді ата-әжесі таңдаған екен. Бұрын достары мен құрдастарының осындай қуанышын қалт жібермейтін Олжас 30-дан асқан шағында ұлды болу бақытын басынан алғаш рет кешіп отыр. Өзім балалы болған кезде оның сезімін дейтін көру керек екен. Сол кезде ғана адам бойынан өткізеді екен, оған дейінгі құттықтаудың қуаныштың бәрі ол ондай әсер болмайды екен. Сонда менің өзімде ерекше әсер болды. Бір сондай бір көңілден қуаныш толқындап тұрады, қуаныш. Бақыттан бас айналған жас әке ұлы мен оның анасына сыйлық таңдап қойыпты. Алайда оның қандай екен және қашан беретінін бүгіп қалды. Олжас ұлын көріп қуанды, ал Ілияс алғашқы ән кешін асыға күтіп толассыз дайындық үстінде. Өмірдегі және өнердегі тұңғыш қадамдарыңыз бақытты сәттерге ұлассын. Абай Түзелбай, Нұрлан Досмағанбетов, Жаңа Күн.